қазақстан республикасының мемлекеттік қызметі қоғамның тыныс тіршілігін қамтамасыз етуде және қоғамдық мүдделерді ең жақсы және тиімді тәсілмен қанағаттандыруда ерекше рөл атқарады мемлекеттік қызмет саласындағы заңнамаға сәйкес мемлекеттік қызметшілер өздерінің қызметтік міндеттерін тиісінше орындамағаны үшін немесе орындамағаны үшін қазақстан республикасының Ә, заңдарына сәйкес азаматтық құқықтық әкімшілік ә, және қылмыстық сонымен қатар ұм, тәртіптік жазаға ұшырайды ә, тәртіптік жауапкершілік реттеуші алдын алу тәрбиелік ә, жазалау қалпына келтіру функцияларын біріктіреді бірақ та менің ойымша ә, алдын алу функциясы басым мәнге ие мемлекеттік органдарда лауазымға тағайындауға және босатуға құқық құқығы бар лауазымды адамдар белгілі бір тәртіптік теріс қылық жасағаны үшін тікелей бағыныстағы мемлекеттік қызметшілерге қатысты тәртіптік жаза қолданады қазақстан республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің солтүстік қазақстан облысы бойынша департаменті мемлекеттік қызметшілердің қазақстан республикасының заңнамасын және тәртіптік жаза қолдану рәсімдерін сақтауы Ә, тұрғысынан тәртіптік ә, практика бойынша тұрақты негізде талдау жүргізеді зерттеу және талдау материалдары ретінде мемлекеттік органдар ұсынатын бір тк 90 сайынғы ә, есептер болып табылады тәртіптік жауапкершіліктің бірінші кезекте мақсаты ол ә, кінәлі қызметкерді жазалау емес мемлекеттік мекемеде белгіленген тәртіпті бұзбай заңды түрде әрекет етуге шақыру болып табылады ең алдымен мемлекеттік қызметшілер жасалған тәртіптік теріс қылықты түсініп өзіне баға беруі тиіс нәтижесінде белгілі бір әрекет үшін жауапкершілік туралы түсінік қалыптасады тәртіптік ықпал ету шараларының құқықтық табиғаты екі ұштылығымен ерекшеленеді және жеткілікті регламент болып көрінгеніне қарамастан құқықтық талдауды қажет ететін көптеген мәселелерге ие заңнаманы сақтамағаны үшін 2022 жылы облыстың мемлекеттік әкімшілік қызметшілеріне 559 тәртіптік жаза қолданылды бұл 2021 жылмен салыстырғанда 18 сегіз пайызға азаю байқалады әдеп кодексін бұзған үшін 18 сегіз мемлекеттік қызметші жауапкершілікке тартылды ал тәртіптік теріс қылық үшін сегіз қызметкер тәртіптік жауапкершілікке тартылды айта кету керек өрескел бұзушылықтар бойынша 2022 жылы 25 мемлекеттік қызметші жауапкершілікке тартылды бұл 2021 жылмен салыстырғанда 34 төрт -ға айтарлықтай азаю байқалады жоғарыда келтірілген оң статистика мемлекеттік қызметшілердің жауапкершілігін түсінудің жоғарылыған байқалады сонымен қатар департамент мемлекеттік органдарның тәртіптік жаза қолдану заңдылығына ә, егжей тегжейлі мониторинг жүргізеді мәселен департаменттің 2022 жылға шығарған ұсынымдарның негізінде мемлекеттік органдардың басшылары бес тәртіптік жазаның күшін жойды тәртіптік жаза қолдану кезінде көптеген сұрақтар бар мысалы тәртіптік жаза қолдану рәсімі ол қазақстан республикасы президентінің 2015 мың он жылғы жиырма тоғызыншы желтоқсандағы нөмір жүз елу екі жарлығымен бекітілген ә, мемлекеттік қызметшілерге тәртіптік жаза қолдану қағидаларымен регламенттелген айта кету керек бұл процедураны жүзеге асыру кезінде персоналды басқару қызметінің қызметкерлеріне айтарлықтай жауапкершілік жүктеледі ол мерзімдерді сақтаудан қызметтік тергеу жүргізуден тәртіптік комиссиясының отырысын өткізуден лауазымды адамның тәртіптік жаза қолдану туралы тиісті актісін ресімдеуден тұрады осы қағидаларға сәйкес тәртіптік теріс қылық жасау кезінде мемлекеттік қызметші жасалған теріс қылық танылғаны туралы немесе жасалған теріс қылықпен келіспейтіні туралы түсініктеме беруге міндетті сонымен егер қызметші заң бұзушылықтармен келіспесе қызметтік тергеу жүргізбей және жаза қолдануға болмайды ол жауапкершілікке тартуға байланысты барлық материалдармен танысып тергеу рәсіміне жеке өзі қатысуға құқы болады сондай ақ мемлекеттік орган немесе лауазымды адамның қызметшіге жаза қолдану кезіндеі әрекеттері және шешімдері жоғары тұрған басшыға уәкілетті орынға, не сотқа шағымдануы мүмкін заңнамаға сәйкес тәртіптік жазаны мемлекеттік қызметшінің уақытша еңбекке жарамсыздығы болған кезде мемлекеттік қызметшінің демалыста немесе іс сапарда болуы қызметшінің мемлекеттік немесе қоғамдық міндеттерді орындау уақытында және мемлекеттік қызметшіні даярлауда қайта даярлауда біліктілікті арттыру курстарында және тағылымдамада болған кезде өзінің лауазымдық міндеттерін орындаудан босату кезінде мемлекеттік қызметшінің тәртіптік теріс қылық жасағанын туралы мемлекеттік органның актілеріне сот тәртібімен шағымдану кезінде қолдануға болмайтынын білу маңызды мемлекеттік қызмет саласындағы бақылау басқармасы және әдеп жөніндегі кеңес мүшелері тұрақты негізде семинарлар азаматтарды көшпелі қабылдау бұқаралық ақпарат құралдарында сөз сөйлеу түрінде профилактикалық сипаттағы шараларды жүзеге асырады бұдан басқа әдеп жөніндегі кеңестің отырыстарын өткізу кезінде әлеуметтік желілерде облыстық телеканалдарда жариялау үшін бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері шақырылады осылайша басқа мемлекеттік қызметшілер жасалған теріс қылық салдарын көріп өздерінің лауазымдық міндеттерін орындауға жауапкершілікпен қарайтын болады барлық мемлекеттік қызметшілерді мемлекеттік қызмет туралы заңнаманы бұзбауға және лауазымдық міндеттерін тиісінше орындауға ә, және адал болуға шақырамын мемлекеттік қызмет саласына қатысты қандай да бір проблемалар жағдайлар туындаған кезде азаматтар департаментке қырық алты елу нөмірі арқылы жүгіне алады департамент қызметкерлері өз құзыреті шеңберінде қойылған мәселелерді шешу үшін барлық қажетті шараларды қабылдайды